Қандай санаттағы азаматтар мемлекеттен жәрдемақы алуға құқылы? Оралмандар мен шетелдік мамандар қай ведомствода тіркелуі қажет? Осы және басқа да сұрақтардың жауабын өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен баспасөз мәжілісінде тиісті орган мамандары айтты. Соңғы жылдары халыққа көрсетілетін мемлекеттік қызметтер оңтайландырылып, азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы арқылы көрсетілетін қызметтер электрондық нұсқасына ауыстырылуда. Бүгінде Еңбек әлеуметтік қорғау және көші-қон комитетінің Солтүстік Қазақстан облысы бойынша департаменті зейнетақы тағайындау, мемлекеттік әлеуметтік және зиянды жағдайда жұмыс істейтіндерге жәрдемақылар тағайындау сынды мемлекеттік қызметтің 11 түрін көрсетеді екен. Сонымен қатар біздің департамент осы республикалық бюджеттен басқа мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан әлеуметтік төлемдер тағайындайды. Ол босануына байланысты тағайындалатын әлеуметтік төлем, бала тууына байланысты әлеуметтік төлем, еңбек ету қабілетінен айырылған жағдайдағы әлеуметтік төлем. Кейбір азаматтар жұмыс жасау барысында мүгедектікке душар болып жатады. Сол кезде 70 жасқа толғаннан кейін мемлекет тарапынан ай сайынғы жәрдемақы тағайындалады. Баспасөз мәжілісінде мүгедектік топтарын алу қызметі айтарлықтай жеңілдетілгендігі туралы мәлімет берілді. Бұл өзгеріс әсіресе шалғайдағы ауыл тұрғындарының жүгірісін азайту үшін енгізіліпті. Бұдан бөлек төтінші немесе өмірлік қиын жағдайларға тап болған тұлғаларға да қосымша жәрдемақылар мен медициналық қызметтер қарастырылыпты. Баспана кезегінде тұрған жетім және атаны қамқорлығынсыз қалған жастар және туберкулезбен ауыратындар жылына бір рет мемлекет есебінен өтемақы алуға құқылы. Түрмеден босап қиын жағдайда қалған тұлғаларға да көмек бар. Биыл облыстағы тар көлемдегі 17 маманның әрбіреуі 200 айлық есептік көрсеткіш көлемінде көтермеақы алыпты. Сондай-ақ жиында мамандар биыл пилоттық режимде іске қосылған әлеуметтік бағдарлама туралы мәлімет берді. Өрлеу бағдарламасы енді негізінен жаңағы қаражаттары аз, көп балалы көмек алатын жаңағы жанұялардың жағдайын жақсарту үшін арналған, оның ішінде жаңағы оларға жұмысқа тұрақты жұмыста жаңа көмектесеміз, және де 6 ай ішінде қосымша жалақысына қалалық бюджеттен қосымша қаражат тағайындалып төленеді. Бүгінде облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы екі мемлекеттік қызметтерін көрсетеді. Шетелден келген қандастарымызға оралма мәртебесін береді және елге жұмыс істеуге келген шетелдік мамандарды тіркейді. Управлением координации занятости оказывается. Биыл өңірімізге шетелден бір жола көшіп келетін 108 отбасыға квота бөлінді. Жыл басынан өзге елдерден 75 отбасы қоныс аударды. Шетелге кері қайтып кету фактілері тіркелген жоқ. Басқа елден келген қандастарымызға тұрақты жұмыс орнын жергілікті атқарушы органдар тауып беруге міндетті. Биыл аталмыш басқарма мамандары Түркия мен Украина елдерінен келген үш шетелдік маманды тіркепті. Олар өңір аумағындағы макарон шығаратын және мұнай-газ саласына маманданған кәсіпорындарға жұмысқа орналасты. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.